Баршаңызға сәлем! Мен сіздерге қазір Trendyol приложениесіне қалай тіркелу керектігін үйрететін боламын. Ол үшін біз InExport және де Trendyol программасын App Store'дан немесе Play Market'тен скачать етіп аламыз. Trendyol приложениесі бізге заказ беру үшін қажет, сол үшін тіркелеміз. Ал InExport біз өзіміздің затымыздың қай жақта келе жатқанын біліп отырамыз, яғни бұл карго деп аталады. Ең бірінші InExport программасынан бастайық. Кіреміз, меніңді басамыз, тіркелуден өтіңізді басамыз. Мына жерге өзіміздің қолданып жүрген телефон номерімізді жазамыз. Аты жөнімізді жазамыз. Атымызды жазсақ жеткілікті. Және де құпия сөзді өздеріңіз ойлап табасыздар. Құпия сөздеріңізді ұмытып қалмаңыздар, бір қағазға жазып алсаңыздар болады. Қазір қайта теретін боламыз. Толтырып болғасын, жалғастыруды басамыз. Жалғастыруды басқаннан кейін біздің телефон номерімізге СМС код келеді. Сол кодты енгіземіз. Қайта жаңа телефон номерімізді теріп, құпия сөзімізді жазып, кіруді басамыз. Осылайша біз тіркеліп болдық. Енді INX кодын алу керек. Ол үшін INX кодын алу батырмасын басамыз. Жоғарыда сіздердің аттарыңыз жазылып тұр. INX код дегенге төрт латын әріпті бас әріппен өзіміз ойлап табамыз. Оны ұмытып қалмаңыздар, бұл өте қажет. Себебі сіздің заттарыңыз басқа заттармен адасып кетпес үшін немесе оның қайда екенін табу үшін сізге осы INX кодты сұрайтын болады. Мұнда сіз жазған латын әріптері басқа адамдарда болуы мүмкін, сондықтан да жаңартылды дегенше жазасыз. Филиалға мен өз қаламды таңдаймын. Егер сіздің қалаңыз жоқ болса, Алматы немесе сізге жақын қаланы таңдайсыз. Осылайша біз INX кодын алдық. Енді Trendyol приложениесіне кіреміз. Бірнеше мемлекеттер тұрады, соның ішінде Турцияны таңдайсыз. Оң жақта хесабым деп адамның суреті салынғанды басамыз. Бірінші тіркеліп тұрсаңыз, ЕОЛ деген сарымен жазылған жазбаны басамыз. Бізге қазір электронный почтамызды енгізу қажет. Өзіңіз қолданып жүрген электронный почтаңызды жазасыз. Астына пароль, одан кейін жынысыңызды таңдайсыз. Екеуіне келісім шартқа птичка ұрып, ЕОЛ-ды қайтадан басып, Trendyolға регистрация жасаймыз. Trendyolға тіркеліп болған кейін InExportқа қайтып кіреміз, меніңді басамыз, адреске кіреміз. Ішіндегі осындағы жазылған адресті біз Trendyolға қазір көшіріп жазамыз. Trendyol приложениесін ашамыз, хесабымға кіреміз, адам суретіне, оның ішіне хесап ayarlarım, одан кейін адрес белгілерімге кіреміз. Мұнда менің уже адрес бар, ал сіздерге басынан түсіндіру үшін адрес ekle дегенді басамын. Міне, менде графалардың бәрі пустой. Қазір InExporttағы адресті осы жаққа көшіріп қоямын. Бізге InExportта берген адресті Trendyol'дағы адреске айнытпай көшіреміз. Soyadıға сіз өзіңіздің қалаңызды жазсаңыз болады. Жаңағы бар филиалдарды ғана жаза аласыз. Мысалы, Шымкент, Алматы, Астана деген сияқты. Ол Турциядан зат келген кезде тікелей сол қалаға алып келінетін болады. Телефонды жазғанда нольді қалдырып кетіңіз. Ноль уже ол жерде бар. Қалған цифраны жазасыз. Мына жерде Истанбулды таңдаймыз. Екіншінде Фатих. Мен Фатихты байқамай өтіп кетіппін. Қайта іздеймін. Келесі Катып Касимах. Енді мән бермеңіздер оқығаныма. Түрікше аса бір білем деп айта алмаймын. Аса емес, мүлдем білмеймін. Білгенде «Сәлем, қалайсың?» дегеннен басқа ештеңені білмеймін түрікше. Енді адресті көшіреміз. Бәрін аламыз да, копировать етіп, вставить қоямыз. Адрес бас лиги дегенге Инэксперт Харко дегенді копировать етіп қоямыз. Міне, достар, біз адресті көшірдік. «Кайдет» дегенді баспаймыз. Жақсылап тыңдап алыңыздар. Мен сіздерге бір номерді беремін, сіз солардан кодты сатып аласыз. Егер қаласаңыз, заказ беремін алдағы уақытта дейтін болсаңыз, олар сізге код берген кезде «Кайдет» деген кнопканы басасыздар. Сол басқаннан кейін сізге «Кодты енгіз» деп шығады. Кодты енгізесіздер. Сонымен сіздер полный жаңа Трендиол программасына регистрация жасалынады. Тағы бір нәрсе айта кетейін. Ол кісілер сіздерге жазған кезде «Скрин жаса» дейді. Сол кезде осы адресті скриндап, оларға жібересіздер. Кодты алып, енгізіп болғаннан кейін хесабымға кіресіздер. Адрес белгілеріне кірсеңіздер, осындай адрес сіздерде де шығу қажет. Осы шыққаннан кейін сіздер заказ бере берсеңіздер болады. Келесі сабақта сіздерге қалай төлем жасап, заказ беруді көрсететін боламын. Инекс кодты осы жоғарыда көрсетілген номерлерге жазып аласыздар WhatsAppтан. WhatsAppқа жазғаннан кейін бұлар бірден жауап бермейді, 3-4 күн күтуге тура келеді. Мен өзім 4-5 күн деп күттім. Ол кезде мен 2800 теңгеге сатып алған болатынмын. Мұнда 1000 теңгеден код алуға болады екен. Осылайша біз тіркеліп болдық. Егер сұрақтарыңыз болса, түсінбеген жерлеріңіз болса, комментарийға жазсаңыздар болады, мен міндетті түрде оқитын боламын. Аса қатты сынамаңыздар. Мен өз білгеніммен сіздермен бөлісіп жатырмын. Ешқандай да мастер класс, ақылы мастер класс емес. Менің еңбегімді бағалап, менің каналыма тіркеліп, лайк басып кетулеріңізді сұраймын.